Қазақ ұлттық университеті ұлттық құрама Алматы. Алдарыңызда Абу Насыр Мухаммед ибн Мухаммед ибн Узлақ ибн Тархан Аль-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті ұлттық құрама. Қалам қас деп кеткенсің. Әзіл деді өзі. Қойшы айтасың. Ойын тақырыбы қандай? Әлем әдебиеті. Сендер қазақ әдебиетін толық бітіріп алмай, толық түсіндіріп алмай, әлем әдебиетінен нелерің бар сендерде? Сөз бар емес па, керемет. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деген. Сондықтан жайдарманды алғаш рет тікелей ауыздан келіп отырған қонағымыз тіл. Ей, болды. Бабарыңыз. Айтпақшы, білесіңдер ма, қыздар әдемі жігітті көргенде не айтатын? Не айтады? Сәлем. БДБ. Бір нәрсе айтсам бола ма? Айтсын, айтсын, қазір бәрі айтады, айтсын, тыңдайық, айтсын. Ол айтпаса, біз тыңдамасақ айтсын. Ол айтпаса, біз тыңдамай тұрсақ, ол айтқанша, біз тыңдамай қалсақ, ол айтсын, бәрін айтсын. Мен досым анда айтады. Болды. Айтсын да? Айтсын. Мен мектептегі валеология пәнінің мұғалімі сияқтымын. Неге? Сендерге мен сізде ойнап жүруге болатын сияқты. Шынымен кімсіз? Мен қазақ әдебиетін зерттейм деп Алтай тауына барып зерттей алмай, әлем әдебиетін зерттеп кунг-фумен айналысып кеткен ағаларым болам. Не істей аласыз? Мен не істей алмайды деңдер. Аға, болды ма, бастай берейік па? Бастайды! Қымбат достар, базардағы киім сатушы азық-түлік дүкеніне келіпті. Саламатсыз, макарон бар ма? Саламатсыз, бар. Сатпаңыз ека, бірін алып келем, қалай жақсы ма? Достар, әдебиет маусымы, сонымен тамашалайық, тіл маманы, яғни филолог, өз үйінде. Әке, Асқар тау. Жайдарманның керемет кешінде жүргізуші номинациясын жеңіп алған Есенин үлкен марапатталады. Қымбат достар, ондай да болып тұрады. Өмір бойы мұғалім болып қызмет атқарған адам таксист болса қалай болар еді, көрейік. Қақташың оты болды, тез жап кешігіз. Қымбат достар, қазіргі кезде кинотеатрға өте жиі барып тұрамыз. Сонымен кинотеатр билет сататын касса. Саламатсыз ба, екі билет бересіз ба? Саламатсыз ба, екі билет, міне, екі билет. Аха, рахмет. Екінші адам келмей ма? Кас келеді, кас келеді. Сенің мөлдір көздерің. Жатаспасаңшы, дос. Қымбат достар, өзіміздің қазақ әдебиетіндегі Бердібек Соқпақбаевтың белгілі «Менің атым Қожа» шығармасындағы Сұлтан өте-өте-өте қатты өтірікші болса, қалай болар еді? Кімнің үйі болды екен?
Жұмағылдың үйі. Жасай берсін Жұмағылдың үйі. Есімің кім? Дәулет. Менің де есімім Дәулет. Неше десің? Төртте. Мен де төрттемін. Үйде ет бар ма? Бар. Менде де ет бар. Онда мен кеттім. Мен де кеттім. Не үшін келдің? Дұрыс етес. Достар, қандай келеңсіз жағдай болмасын, адам әрдайым одан құтылудың амалын тауып жатады. Сонымен аялдамада. Өміріміздің ең қызықты кезеңі студенттік шақ жайлы айтқымыз келіп жатыр. Келісесіздер ғой, ең қызықты кездер ол сол кез. Иә, мысалға естеріңде ме, түнімен емтиханға дайындалып шпаргалка жасаймыз да, келесі күні соны пайдалана алмай қаламыз. Не ол емтихан деген? Еш. Естеріңде ме, жатақханаға кешігіп қаламыз. Мен мысалы бір күні кешігіп қалдым да, одан кейін менің екінші қабатта тұратын достарым төсек орындарын лақтырды да, мен шыға алмай қалдым екінші қабатқа. Е, күлмейсің, анда бірінші қабатқа шыға алмай қалдың. Содан кейін сабақ оқымайсың, ұйықтала бересің, сөйтіп екі алып қоясың, оқудан шығып кетесің. Сендерде ондай болмады ма не? Студенттік өмір кәдімгідей қиын болған екен ғой. Одан кейін андай болады ғой. Бірінші курсқа түскенде жоғары курстың балалары біз дүкенге жұмсайтын еді ғой. Кейін біз жоғары курсқа өткен кезде бірінші курстарды біз жұмсайтын едік па? Е, сендер жұмсадыңдар ма не? Қызықты кездер көп, айта берсек. Сіздермен болған студенттік өмірінде ең қызықты ойын жайдарманмен танысқан, студенттік өмірін ешқашан ұмытпайтын, студенттік шағымен мақтанатын Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университеті